Радио России, Дагестан. Сөйлейді Махашқала. Амансыңыз ба? Россияның радиосының FM-інің Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Имхасайырт бойынша 101 толқынында, ана тілімізде соңғы хабарларды тыңламаға боласыз. Микрофонда өз хабаршымыз Анварбек Култаев, режиссерлық пультта Аида Гасанова. Айрым соғыстык операция акында Дмитрий Медведевтин эткен ой токтосу акында. Эгер дейм НАТО бас дегенде США, эм олардын вассаллары Украинага саудлар, эм жок эте таган башкала жорукларын берүүдү койсолар, ол заман айрым соғыстык операциясы бир нече айлардан битпеге болаяк эди. А олар алиден ок саудлар берүүн койсолар, ол заман айрым соғыстык операциясы бір нече күндерден бітпеге болады, дейді ол. Тағы да Медведев бұлай деп өзінің белгілеуін етіп алған. Қайдай соғыс та тез оқ бітпеге болады. Яде татымлық договорлық қоллар салынса, яде ядерлі сауытты құлланса. Ондай затты 1945 жыл шада еткенлер. Қай заман олар екі Япон қаласын бұзғанда деп ескеруін еткен Дмитрий Медведев өзінің сөзін тамамлай келе. Дагыстанға Владимир Путиннің қатнасылығы ақында Абдылмүслім Абдылмүсіновтің комментариясы. Россия Федерациясының президенті Владимир Путиннің Дербент қаласынан болып 8 жасындағы Райсат Акиповамен еткен жолығысына Дагыстан Республикасының правительство председателі Абдылмүслім Абдылмүсімов былай деп өзінің комментарийін етіпті алған. Райсат қылығы бәрісінде қозғады демеге боламыз. Солай жоқ, бәрі де дағызаншылардың патшалық басына ем өзіні қатнасық етуі ақында. Біршілік сезімі бізім қанымызда. Ем бәрі де кішкейлерден алып үйкендерге дейім әру біледілер. Түрлі болған тарихлық замандарында өз елінің япсарларының қорқынышылығын сақламаға түскені ақында, ем сонда өздерін көрсетіп білгені ақында. А қайбіреулер әлге дейінде татымлық йорығына қарап қарсы тұрадылар. Ондайлар да аз туылар. Кішкей Рабиаттан тұра Владимир Путин тағы да бір кере Дағыстанға айрым қатнасығы барлығын көрсетіп алды. Ол қайдай әру зат, ем игі көрім бізім бәрімізге де деп өзінің сөзін тамамлау етіп алған. Айрым соғыстық операция зонасына қызлар қаладың медикаменттері кеткенлер. Қызлардың райондар ара түбіркулез диспансерінің етекшісі Мақаш Магомедов қаладан алдышылыққа еберіле таған гуманитарлық юклерін кеплеуде өзінің көмегін берген болып тұрады екен. Сосиолай Мақаш Магомедов өзінің қарышына алынған медикамент наборларын айрым соғыстық операция зонасындағы айрым бергіту бөліклеріні бірінші медицина көмегі есапта деп еберген. Оның ақында қызлардың администрациясының баспасы службасы өзінің білдіруін етіпті алған. Мақаш Магомедов бәрді қызларшыларды аталықты яқтай таған бізім бәтірлерді қошлауға өзінің шақыруын да етіп алған. Солыман Единорос Мақаш Магомедовтың медикаменті айрым соғысық операция зонасына кеткен болып көрінеді. Социалдық қош көру соравлары бойынша әдемлерді қабыл етіп алу. Партиядың баспа службасы білдіреті анкетте граждандарды социалдық қош көру бойынша қабыл етудің емалығын Дағыстан жерінде Бірлік Россия партиясы 3-ші үйілден алып 7-ші үйілге дейін өткөреді екен. Ем өткөріп те келеатыр. Граждандарды қабыл еткенде партиядың ерлі ямағат қош көрушілерімен бірге бәрі де дережедегі депутатлары, профильдік министерстволарының, ем ведомстволарының вәкілдері де болаяқлар, ем болып та тұрадылар. Олар бәрісі де қабыл етуін бардыраяқлар, ем керек көмегін де етейеклер. Сонымен гражданларға келмеге боласыз деп, біз де айтып озбаға сүйер едік. Халқымыздың бұрынғы ерлары ақында.
Белгілі болған кепті октябр революцияға дейінде көплеген орыс ем басқа мүлет әлімлері бұрынғы ноғай ерларын иуға ем оларды баспалауға үкіммәне беріп келгендер демеге ярайды. Олардың қайбір үлерін ноғай ямағаты игі біледі. Ама бір үлері әлі де белгісіз, яде аз белгілі деп айтпаға шүйір едік. Солардың қайбір үлері ақында әлі айтып озбаға деп тоқтастық. Белгілі түрколог Илья Николай Улы Березин 1857-90 yıllarda Қазанда Түрк Хресоматия деген кітапты үш бөлік етіп шығарған. Сол кітаптың екінші бөлігінде Астрахан ноғайлардың ерлары да бар. Сол санда Қарағаш, ем Қара үлі ноғайлардың сарындары, ем Ноғай Бәтір десаны Мамай да баспаланған болып көрінеді. Біз соңғы хабарларды бердік.